Кстати, мясо. Бестіге барым керек пе? Ие. Бесте. Бесте болды дейм? Бесте, ие. Шығым керек қанды кесе кішкене. Я? Кішкене деген шығым керек. Төрт жарымда шығам ғой? Жарым? Ие. Уақытын жетеді ғой. Бір жарым сағат уақыт бар. Төрт болды. Ау? Төрт болды. Бір жарты сағат ішімді. А, нетті ме? Қайта қосып қойдың ба? Ие. Пауза қойдың ба? Ие, пауза қойдым жаңа. Қайтадан басталды. Жоқ, мен қосып қойдым жаңа отырғанда. Мен отырған кезде басып жібердім жаңа. Үшінші отырған кезде. Сен пауза бастың ба, жоқ тоқтаттың? Пауза бастым, пауза. Пауза емес, неге қойдың ғой? Тоқтаттым. Деп тағы бір не, ана басқа біреулердің видеоларын алып салады ғой. Соны авторский право, ана мынау деген мәселелер ғой. Мысалы YouTube-тан біреулердің несі жүреді. Біреудің фрагменттерін пайдалануға бола ма, оның жалпына моральный жағына болсын, басқа жағынан болсын, жалпы сол дұрыс па, әлде керек жоқ па? Негізгі біздің жақта енді ондай әлі қатты дамымаған. Бірін кімін алып сала береді. Иә. Бірақ та заң бойынша дұрыс емес. Неге десеңіз оның құқығы бар. Ертең оның еңбегі. Оның еңбегі, жүріс тұрысы бар. Егер де салғанның өзіне астына жазу керек деп ойлаймын да. Видео там взято с YouTube канала с такого-то подписчика деген жазу керек. Неге десеңіз адамдар білу керек. Сол кадрда ма? Иә, сол кадрда, иә, сол кадрда. Мысалы мен сол кадрды пайдаландым, сол кезде сөйтіп жазып қоямын мен. Дұрыс. Иә, неге десеңіз сол кісінің ертең еңбегі, ертең бір нәрсе десе мен жазып қойдым деп айтамын ғой. Көрсетіп қойдым ғой сіздікі деп. Онда ол маған претензия жасай алмайды. Ал айтуы мүмкін, неге сатып алмайсыз деп айтуы мүмкін. Онда уже, онда ол біледі, иә, оны сотқа жіберемін десе өзі біледі онда. Өзінің құқығы. Бірақ қана айтпағаннан гөрі жақсы. Айтпағаннан қарағанда сөйтіп көрсеткен дұрыс деп ойлаймын. Неге десеңіз ол еңбегі ғой, жүрді, түсірді. Біреу ұйықтамай жүреді, біреу таң атқанша кешке шейін біреуді аңдиды, мысалы бір қоянды артынан. Мен алып оны қоя салып мына жерде рахатын көремін. Мынандай қызық бар екен деп. Иә, мынандай қызық бар екен деп, күшті екен деп. Сол себептен оны ақырындап пайдалануға болады, бірақ та ана біздің жақта әлі дамымаған. Ешкім әлі соттасып та жатқан жоқ, беріп та жатқан жоқ. Шетелде ол қатты дамыған. Алсаң біттің кеттің. Телевидениядан телевидение ала алмайсың. Авторский право қатты сақталмаған. Енді мынандай бір қызық сұрақ. Сіз жақсы оператор, мықты операторсыз, жақсы түсіресіз, бәрін білесіз. Монтаж күшті жасайсыз. Неге видеоблогер болмайсыз? Видеоблогер болу үшін енді кейбір адамдар жан жақтан дарынды, талантты болады ғой. Оның видео түсіру қабілеті дұрыс болмаса да тілі бар. Жақсы сөйлейді. Сіз жақсы сөйлеп отырсыз. Жақсы қатты сөйлеймін деп айта алмаймын. Жазу мәселесі бар, творческий ошибка бар. Мен орысша, қазақша араластырамын. Бір тілде жақсы сөйлеу керек деп. Қазір ағылшынша да үш тілді араластырып жүреді. Ұят болады ғой. Қытайша қосып қой. Ортасында ма? Алуыңыз болады. Ұрсып қой ортасына. Енді оны ойымда болған, бірақ та әр адам өзінің жұмысымен айналысу керек деп ойлаймын да. Жоқ, бұл жерде әгі міндетті түрде бір атақ несі, мысалы адам қалай деген көрген білгені болады, бір пайдалы нәрселер болады. Мысалы техниканы күшті білесіз. Техника мынандай нәрсе пайдалы кеңес деген сияқты бірден түсіріп салуға болады. Болды. Бір жерден түсіріп шығып кетті ме, былай бұруға болады. Фотоаппаратының несі бұзылып қалды ма, жаңағыдай штатив мына жерін былай жөндеуге болады. Былай қарасаңыз простой нәрсе, но адам ойына келмейді де. Болады, болады. Жақсы қаралады деп ойлаймын. Оған енді уақыт бөлу керек шығар. Бұл жерде ешқандай бір творческий сөйлеу керек. Керек жоқ, иә. Көрсете салады мына жерін былай аласыз. Енді ондайда орыстардан сондай көп көрдім де, мысалы оған енді уақыт керек, бөлу керек. Мен қазір жұмыс істеп жатқаннан кейін анда мұнда жұлып алып кетеді, содан кейін болмай жатқан шығар. Кейін өзім бір бизнесім жүргізіп анадан ақша түсіп жатса, енді бизнесті қойып бір неге жұмысқа ретіне қойып сол кезде айналысуға болады деп ойлаймын. Қазір уақытта дайын емеспін. Сосын мейлінше көп адам үйретіп түсіруге, монтаждауға сондай бір жұмыспен айналысса жақсы болар еді деп ойлаймын. Иә, ондай да болады. Оны момент ақша табуға болады. Тренингтер өткізіп отыр ғой бәрі, шетінен тренинг, бәрі тренер. Қыз бәрі ақылды. Данышпан, шпансын, дансын, в общем. Солардың қасында мынау пайдасы бар нәрсе бар, мысалы. Пайдасы бар, жақсы. Балаларды үйретуге болады. Бұл кәсіби адамға кәсіби керек. Ертең ақшасын нан тауып жейді. А қазіргі данышпандардың айтып жататыны, сен былай өмір сүрме, былай өмір сүр. Сен өзің әйеліме ренжісіп қалсаң былай.
әйелдерге жаңағыдай сен күйеуіңнің кім емессің, ол істейтін жұмысты сен де істейсің, берсіп десең оған берсіп бе деген сияқты сондай тренингтер өтеді ғой қазір. Ол қалжың болса да өмірдің шын болып жатқан дүние ғой. Енді ондай негізі ойланған жоқ едім, бір досым бар еді, сол айтып жіберді. Ой салып ойланып қалдым, құдай қаласа істейміз. Бәке, сізге көп рахмет, алла разы болсын, жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Жеміс болсын, алға қойған жоспарларыңыз құдай бұйыртса орындалып армандарыңызға жетіңіз. Рахмет, алла разы болсын, бақытыңыз болсын. Әмин.